Бүгіннен бастап, Қазақстандағы барлық екінші деңгейлі банктер жұмысын уақытша тоқтатты. Сонымен қатар, Қазақстандық қор биржасының жұмысы да тоқтатылды. Бұл туралы Ұлттық банктің баспасөз хатшысы Олжас Рамазанов мәлімдеді. Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі мен Қазақстан Ұлттық банкі бір қатар өңірде күш құрылымдарының контртеррористік операция жүргізуіне және интернет желісіндегі уақытша іркілістерге байланысты, сондай-ақ қызметкерлер мен қаржы қызметтерінің тұтынушылардың қауіпсіздігі үшін барлық қаржы ұйымдарының, соның ішінде екінші деңгейлі банктердің, Қазақстан қор биржасының, бағалы қағаздардың орталық депозитарийінің жұмысын 2022 жылғы 6 қаңтарда уақытша тоқтату қажеттілігі туралы хабарлайды. Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі мен Қазақстан Ұлттық банкі азаматтар мен бақ өкілдерін тек ресми ақпарат көздеріне сүйенуге шақырады.